Армысыздар, қайырлы футбол кеші құрметті көрермен, Q-Arena телеарнасы және QFL.kz сайтының тікелей эфирінде Қазақстан Кубогының екінші жартылай финал ойыны. Дәл қазір біз сіздердің назарларыңызға Атырау тобыл арасындағы ойынды ұсынамыз. Үш апта бұрын, біз таңғаларлықтай алғашқы матчты көріп едік. Сол уақыттан бері міне тобыл бас әпкері ауыстырып үлгерді. Дәл қазір Қостанай команданың бас сапкерінің қызметін атқарушы тобылдың аңызы Нұрбол Жұмасқалиев. Ал Атырау Премьер Лигада екі ойын қатарынан жеңіске жетті. Сонымен қоса Шуковскийдің ұжымы өз қақпасын сол ойындарда аман сақтап қала білді. Ал бұл ойынның комментаторы Бексұлтан Кеулімқос. Ендеше назарымыз отандық футболымызда. Доп әлі де алаңгерлерінде. Қақпа маңына қарай пас асырылды. Баспен бас керек және Покатилов ойынға міне араласты. Атырау басты күші әрине ол стандарттар, бұрыштама, доптары. Қайратқа қарсы кездесуде алғашқы қорғаушыға. Атырау өз алаңында ойын тізгінін өз қолына алды. Новактың соққысын көрейік, тепті Покатилов. Бұл жерде қақпа бағына тиді, тағы да бір мүмкіндік жерде бірден гол соғылды. Құрметті көрермен, Николай Сигнеевич есепті ашты. Покатиловтың қателігі. Қайратқа қарсы кездесуде керемет ойнады деп мақтап отыр едік, бірақ бұл ойында міне сонымен тобылдың шабуылы. Тобай балаңында соққы Әлми Сауди және қақпашы Егор Хаткевич. Осы ойында алғашқы сейвін жасады. Стасевич, міне пас, сонымен баспен соққа дегенмен Олжас Керімжанов мүлт кетті. Тобылға ояну керек. Бұлай жалғаса берсе әрине екінші, үшінші голдар қобыланды. Елімайды күтіп алып еді. Сол ойындарда алаңгерлер жеңіске жетті. Ал бұл жерде Каямба қақпашымен соққы және офсайд па екен? Офсайд секілді көрінді маған да. Қазір бейне қайталаудан анық-қанығын көреміз. Бірақ негізі бұндай сәттерде төреші 100% сенімді болмаса Ноек сол анықта міне әріптесін тапты. Новак тебу керек, тепті және гол! 2-0! Новак! Атырау 2-1 есебімен жалпы екі матч нәтижесінде алға шықты. Енді тобыл ойнайтын шығар. Тобыл сүреңсіз. Дамжон Йоған қарсы Новак міне қайттан ашылды. Қауіпті болуы мүмкін. Міне пас, соққы, 3-0, 3-0, дубль! Николай Сигневич гол соқты. Атырау енді мұнайшыда теңдесін өгірсуде. Жақсы пас Новакқа жетті. Сол қанатта ойын шашық тұр ғой. Дәл солай, міне пас. Бірақ бұл пас діттеген жеріне жетпеді. Жагоров пас керек, өстіп көрді. Бірақ бұл соққын әрине Покатилов қайтарала білді. Тобылдың шабуылдары Атырау қарымта шабуылдармен жауап беруде, бірақ голға жақын емес ешбір команда. Ал міне соққы болды. Хаткевич бұл допты алаң сыртына жіберді. Бұрыштама. +94 минут болса да міне Хаткевич матчтың жеңімпазы. Атырауға қарсы финалда кездеседі. Міне соққы! Гол! Ринат Жұматов бекер шықпаған екен. Соңғы минутта міне қосалқы құрамнан шығып гол соқты. Тобылдың жағдайы қандай болады екен? Келесі турда
Атырау өз алаңында тобыл дабылдайды. Ал барша Атырау жанкүйерлерін, Атырау футбол клубын Қазақстан кубогының финалына шыққанымен, жолдама алғанымен құттықтаймыз.